Қайырлы күн, Алтай Ньюс оқырмандары. Біз қазір өскемендік кәсіпкер ашқан фотостудия, шаңырақ бейнесіндегі фотостудияда тұрмыз. Ендеше толығырақ бейне сюжеттен тамашалаңыздар. Сан ғасырлар бойы сұрыпталған салт дәстүрлерімізді өскелең ұрпақтың бойына сіңдіріп, қайта жаңғырту өзім мақсатым болғандықтан, осындай «Киелі шаңырақ» атты фотостудияны аштым. Фотостудия ашар кезімде мемлекеттен кәсіби құрылғыларға өте жақсы, ыңғайлы шартпен қолдау көрсетті мемлекет. Ұлттық құндылығымызды дәріптеу үшін ата аналары, әже аталарымен, немерелерімен бірге осындай фотостудияға келіп, фотоға түсіріп, естелікке қалдырады. Бұл өте ыңғайлы жер, ішінде локациясы бар, этно костюм, бәрі бір жерде орналасқан.